Босния және Герцеговинаның Сараева қаласында 2000-ға жуық әйел сот залына хиджаб киіп келуге тыйым салатын заңға қарсы наразылық білдіріп ереуілге шықты. Шерушілер Біріккен ұлттар ұйымының адам құқықтары жөніндегі қаулысына қайшы келетін мұндай заң мұсылманның арына нұқсан келтіріп, құқығын шектейді деген ұстанымды ұран етуде. Ал жаңа заңға сәйкес сот ғимаратында кез келген діни тұмар тағып жүруге тыйым салынады, бірақ хиджабқа айрықша шектеу қойылған. Айта кетейік, бұл елдің халқының 40% мұсылмандар. Мына жерде менің қасымда тұрған әйелдерді қолдаймын. Адам құқықтары жөніндегі шартты бұзуға болады деп ойлайтындар ең алдымен өздеріне нұқсан келтіріп отыр деп есептеймін.